Yine de bilim meselesine gelen vakta biz sabahka öte yerte turup bu adetten bilim alu. Adamda misal üçün vakit köp koy. Bir günde 24 saat vakit var da. Adam bilim talep etip jürgen vakta sol vaktin bilimge arnau kerek negiz. Negizgi vaktin bilimge arnau kerek. Ökünüşke orai sabahka çıkkandan keyin futbol, voleybol, basketbol ana mon kerek emes deymim. Kerek aptasına bir eki gün bar, kıyındık jok. Bir üniyim vaktin soğan arnap mına sabahka kalkıp ketetin bolsa onda bilim ala almaysın da. Sol üçün adam balası bilim algan vakta en köp vaktin hormet şagirtten osı bilimge arnau kerek. Bilim salasında bükül vaktin uykusunda kıyu kerek. Sol üçün azında turgan vakta erte turup ne birinci vaktin bilimmen bastap kerek. Birinci vaktin tahajjud namazına turup kerek. Кейінгі әдеттерінен білім алатын құрметті ағайын. Тахаджуд намазы өте маңызды нәрсе. Тахаджуд намазда дұға ету керек. Тахаджуд намазда етілген дұғалар, жасалған дұғалар қабыл. Екінші мәселе сол уақытта оқылған білімдер мына зейінге өте орынды қонады. Өйткені тыныш, ұйқы қанық, адамның ағзасы демалған әдемі уақытта. Сол үшін құрметті шәкірттер, бағана айтып кеттік қой, жүрек таза ұстайық. Дүниеге көңіл бөлмейік, білім талап етіп жүрген уақытта. Және де ұстаздарды құрметтейік. Ұстаздардың хақына дұға етейік құрметті ағай. Және де негізгі уақытымыз осы жерге білім алуға, білім алуға қатты көңіл бөлейік. Мына кейде шәкірттерден байқалатын бір мәселе, памяті мықтыда жирек шәкірттерді бір бет жаттайды. Бірақ шамасы 5 бетке келеді де. Бір бетпен жүре береді де. Бірақ егер біздің зейін мықты болатын болса, не барынша сол бұл насихат ретінде ғой. Сол білімді көп алуға тырысайық, құрметті шәкірттер. Барынша көптеп мынау зейінімізді тезірек пайдаланып, оның уақытты орынды пайдаланып, көптеп білім алып қалуға әрекет жасайық, құрметті шәкірттер. Екінші бір мәселе, егер де біз шамамыз келмейтін болса, онда көп нәрсе алмайық. Егер біз көп нәрсе алып алатын болсақ, мысалы үшін, Мәмбетұлы Қайрақаттан бір сабаққа зорға шамамыз келеді, екі сабақ алып алатын болсақ, онда не, біз қиналып қаламыз. Бұл неге алып келеді бізді құрметті шәкірттер? Бұл келе-келе бізді жалқаулыққа алып келеді. Білімнен жалығуға алып келетін дүниелердің бірі. Сол үшін де зейін мықты ма, шамамыз келгенше не көптеп алайық. Зейін мықты болып тұрып аз алатын болсақ, біз оған разы болмайық. Қарапайым мәселе ғой. Егер сізге бір ақша беріп жатқан болса, қанша сұра берем деп тұрған болса, біз азға разы болмаймыз ғой. Дұрыс, 1 миллион дейміз. Кейін барып 10 миллиондай екінші бір 10 миллион алатын болса, неге мен 20 миллион сұрамадым деп айтамыз ғой. Бұл айтқан уақытта дүние сұраған уақытта көп сұраймыз да, жоқ. Бізде зейін болып тұр ма, Алланың бізге берген нығметі ма, бұны көп пайдалануға тырысайық, құрметті шәкірттер. Ал бірақ та бізде жаңағыдай зейін төмен болатын болса, онда өзімізді қинамайық. Өйткені бізге білімге деген жалығу, білімнен ұзақтау деген нәрсе пайда болады. Сол үшін адам өзінің көтере алатын жүгін көтеру керек. Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an-ı Kerim'de la yukellifullahu nafsan illa vus'aha. Allah subhanahu wa ta'ala adamlarga özü kötere almaytyn mindetti jüktemegen deyt qaraňyzda. Jüktüm mindettemegen. Bu aytgan wagtda biz kötere alatyn narseni moyun galdymyz kerek.